Қазақстанда кітап реставраторлар жетіспейді, ал отандық жоғары оқу орындары ондай мамандарды даярламайды. Елімізде көне және сирек кездесетін баспаларды өңдеумен айналысатын 20 шақты ғана маман бар. Қолымдағы бұл көне қолжазбаның 150 жыл тарихы бар. Орталықта мұндай тарихы терең кітаптар саны көп. Мамандар оларды қалыпқа келтіру үшін бір немесе бірнеше ай еңбектенеді, түптеу жұмыстарын жүргізеді. Орталықта 9000-нан астам кітап бар, оның 2000-ы 19-20 ғасырға жататын өте сирек құнды баспа болып есептеледі. Сонымен қатар бір шамасы араб, парсы, шағатай тілдерінде және төте жазумен жазылған. Кітапты өңдеу жұмыстары арнайы кезеңдерден тұрады. Ең алдымен кітап толық дезинфекциядан өтеді, содан соң химиялық қышқылдармен бейтараптандырылады. Соңғы кезең реставрация және түптеу. Біз қазір құжатты нақты реставрациялау және оны өсіру, яғни құжаттың жетіспейтін бөлшектерін, аймақтарын өсіру процесін жүзеге асырамыз. Ол үшін бізге негізгі керекті құралдар жапон қағазы және де ұн желімі. Керекті формада, керекті қалыпта осылай жыртып алғаннан кейін жабыстырамыз. Міне біздің бір бұрышымыз дайын. Соның айта кететіні, біз әртүрлі құжатқа, әртүрлі қалыңдықтағы жапон қағаздарын қолданамыз. Елімізде реставрация жоқ деп айтуға келмейді. Әр қордың тек кішігірім өңдеу жұмыстарын істейтін мамандары бар. Бірақ бұл қызметті кәсіби деңгейде атқаратындар аз. Сол себепті орталық мамандары арнайы бейімдеу курстарын да оқытады. Бұл курс екі деңгейден тұрады: бастауыш деңгей және жалғастырушы. Бастауышта жаңадан ғана келген маман, ол мысалы әлі реставрацияның не екенін дұрыс түсінбейді, сондай мамандарға арналған бірінші деңгей. Жалғастырушыларда ол мысалы реставрациямен таныс, күнделікті жұмысында істеп отыр, солардың тәжірибесін жоғарылату мақсатында ұйымдастырылған курстар. Қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығы 140-тан астам кітапты түптеген. Әлі де қалыпқа келтірілуі тиіс кітап көп, бірақ маман тапшылығы жұмысты баяулатып тұр. Айдана Қайрат, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.